Сәлем достар, мамандар дүние жүзінде жыл сайын 100 мың жер сілкінісі болады деп отыр. Олардың көбі әлсіз, тек сейсмограф арқылы байқалатын болса, кейбірі бір айналдырғанда шыр айналдырады. Сіздердің назарларыңызға әлемдегі ең ірі жер сілкінісін ұсынамыз. Гаити жер сілкінісі 2010 жылдың 12 қаңтарында жергілікті уақыт бойынша сағат 4:55-те жер сілкінісі болды. Бұл Гаити аралындағы ең ірі зілзала болды. Оның эпицентрі ел астанасы Порт-о-Пренстен оңтүстік батысқа қарай 22 километрге де болған. Магнитудасы 7-ге тең бірнеше дүмпу тіркелген. Және де тағы да 15-ге тең 5 ірі дүмпу байқалған. Сілкініс Кариб және Солтүстік Американың листосфералық тақтасының жылжуынан пайда болды. 2010 жылдың 12 наурызында болған апаттан 222.570 адам қаза тапқан, 311 мың адам жарақаттанып, 869 адам із-түзсіз жоғалып кетті. Мыңдаған тұрғын үй, емхана барлығы қираған, 3 миллионға жуық адам баспанасыз қалды. Ел астанасы бір күнде үйінде Астанаға қалды. Ашхабад жер сілкінісі 1948 жылы 5 қазаннан 6 қазанға қараған түні сағат 1:14-те болды. 9-10 балдық бұл жер сілкінісі Ашхабадтың 90%-ын қиратты. 110 мыңға жуық адам қаза тапты. Өйткені адам шығынын есептеу мүмкін болмады. Бірақ Түркменстан мемлекетінің президенті зілзала 176 мың адамның өмірін қиды. Достар, алда әлі көптеген қызықты мәліметтер топтамасы бар. Сіздер оны білгілеріңіз келсе, лайк басып, қызыл батырманы басып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған бұл қызықты мәліметтер арнасы сау болыңыздар.